Келесі жылдан бастап, көппалалы жанұяларға отбасының табысына қарамастан, жеке мемлекеттік жәрдемақы төленеді. Бұл туралы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі парламент мәжілісіндегі үкімет сағатында мәлімдеді. Біржан Нұрымбетовтің айтуынша, жаңа жылдан бастап, жаңа жәрдемақыны 340 мың отбасы алады. Министрдің есебін тыңдаған әріптесім Индира Жылқайдарова қазір бізбен тікелей байланыста. Индира, қайырлы күн. Әлеуметтік жәрдем берудің жаңа тетіктері жайлы ақпарат бар ма? Қайырлы күн, Азамат, қайырлы күн, құрметті көрермен. Өздеріңіз көріп отырғандай, үкімет сағаты әлі де жалғасып жатыр. Яғни 2 сағаттан астам уақыт бойы депутаттар талқылап жатыр. Себебі көппалалы отбасыларына және де халықтың аз қамтылған отбасына берілетін атаулы әлеуметтік көмек тақырыбы өте маңызды. Жалпы мәжіліс депутаттары осыдан бірер ай бұрын тиісті заң жобасын қабылдаған болатын. Онда мемлекеттік жәрдемақы мен атаулы әлеуметтік көмек енді бөлек берілетіні айтылған болатын. Бір айдан соң, яғни 1 қаңтардан бастап, 4 балаға 42496 теңге жәрдемақы беріледі. Бала санына қарай көлемі де көбейе береді. Мәселен, 7 балаға 74000 теңгеден астам төленеді. Енді атаулы әлеуметтік көмекті беру, тағайындау жалпы әр 90 сайын жүргізілетін болады. Шекті өлшемі отбасының әр мүшесіне шаққандағы орташа күнкөріс деңгейінің 70%-нан кем болу керек. Айта кетейік, көмек алатын азамат еңбекке қабілетті бола тұра жұмыс істемесе, немесе одан жұмыс істеуден бас тартатын болса, онда әлеуметтік көмек мемлекет көмегінен айырылады. Отбасының материалдық жағдайын бір апта көлемінде арнайы учаскелік комиссия мүшелері тексеретін болады. Бұдан бөлек кепілдендірген әлеуметтік көмек ұғымы да енгізіліп отыр. Яғни табысы аз отбасыларындағы 1 жастан 6 жасқа дейінгі балаларға ыстық тамақ және гигиеналық құралдар мемлекет есебінен алынатын болады. Оның да көлемі белгіленген. Депутаттар жалпы халыққа түсінікті болу үшін осы атаулы әлеуметтік көмектің, жаңағы кепілдендірілген көмектің кімге қанша бөлінетін туралы халыққа тәптіштеп түсіндіру жұмыстарын тәптіштеп жүргізуді талап етті. Және де осы мәжіліс қабырғасында таныстыру жұмысын жүргізуді сұрады. Айта кетейік, енді жалпы осы реформа атаулы әлеуметтік көмек алушылар қатарын азайтып отыр деп мәлімдеді министр. Қазір әлеуметтік көмек алушылардың саны 1 миллион 650 мың адамды құрап отыр.